өзін тас қыл жұмып алған Фемидаға қарамай қазақ тура биде туған жоқ, тұранды биде иман жоқ дегеннен айнымаған еді. Мантия жамылмай шапанын киген еді. Түрмесі жоқ қазақтың түзінде тентегін сөзбен түзеп, телесін басып отырған билердің заманы эх шіркін өтті. Ассалому алейкум ағай, менің атым Өркен, эфирде блогерлер бағдарламасы. Зан басқа, заман басқа. Заманына қарай адам өзгерген, адамына қарай соты да көбейген. Айтайын дегенім, кінәсіздің наласы да зәбір көргенін, запыранын да қазір біз өткеріп жатырмыз. Себебі өзгенің ісіне келгенде біз сотпыз да, өзіміздің кемшіліктерге келгенде адвокат болып қаламыз. Бәріміз сондаймыз. Бәріміз. Баян Есентаеваның соңғы салған посты 109 мың лайк пен 15 мыңдай пікір жинап, қазақстандық суретшілерде жаңа рекорд орнатты. Иә, негізі бұл жаңалық қой, бірақ одан да сіздер неге мынадай жаңалыққа көңіл бұрмайсыздар? Мемлекет ауылға көңіл бөліп жатыр. Мысалы, Қазпошта арқылы шалғай ауылдарға мобильдеу жұмыстарын жүргізуде. Айталық жобаның аты «Сәлем Мобайл». Қазір жалақының бәрі банкомат карталары арқылы төленеді. Оны ауыл тұрғыны шешу үшін арнайы аудан орталығына не қалаға арнайы бару керек. Енді банкомат іздеудің қажеті жоқ. Кез келген ұялы телефон болса болды. Ауылдағы Қазпошта бөлімшесіне барып, төлем қызметіне қосылып алады дағы шоттағы ақшаны жаратып жүре береді. Ауыл тұрғыны дүкенге келеді. 50 теңге тұратын нанды алғысы келсе, телефон арқылы 50 теңгені дүкеннің шотына, әр дүкеннің өз реттік нөмірі арқылы аударады. Ақша түсті деген SMS келсе, сатушы нанды береді. Болды. Бұл қызмет үшін мүмкіндіктері мықты смартфон немесе интернет керек емес, жайфоннан да төле береді. Осылайша алғашқы нұсқасы Шортанды ауылындағы Барвиха дүкеніне орнатылды. Сәлем мобайл төлемін қолдану ешкімге міндеттелмейді. Жексен сайын жайылатын базарларда бұл жобаны қолдану тиімсіз сияқты, бірақ шыны керек өте ыңғайлы. Енді шетінен барлық ауыл аймаққа орнатылатын болады. Қазақстан аумағында кабелді желілер арқылы 150 телеарна көрсетіледі. Оның 70% шетелдік телеарналар. 2016 жылдың 1 шілдесінен бастап, шетелдік телеарналар эфирінде жарнама көрсетілуіне тыйым салатын заң күшіне енеді. Көрдіңіз бе, мемлекет бір игіліктер жасауға барынша тырысып-ақ жатыр. Кейде сол мемлекеттің жұмысының өзіне жақсы жарнама керек секілді. Ал мұнда өзім жақсы көретін Ербол Серікбайының болса, еліміздегі тұрмыстық кикілжіңдердің алдын алу үшін мектеп қабырғасынан мынаған қатты мән беруді сұрайды. Мектепте қаржы сауаттылығы, өз қаражатыңды басқару сабағын енгізу керек ау, жаңадан пән енгізудің қажеті жоқ. Тек аптасына 2-3 мәрте болатын математика пәнінің бір сабағын қаражат тақырыбына, экономикаға арнаса, сол кезде банктен несие, кредит алып аузы күйгендер. Әлі де болса сетевой маркетинг арқылы байып кетемін, букмекерлік контора арқылы сұмдық пайда табамын, лотерея арқылы миллионер атанамын дейтіндердің қатары азаятын еді. Көп жағдайда тұрмыстық ұрыс-керіс осы қаражаттың дұрыс басқарылмауынан туындайтын секілді. Кезінде талантты журналист болып танылған, кейін Батыс Қазақстан, Атырау облыстарында облыстық әкімшілікте ірі қызметтер атқарған. Қазір Гарвард университетінде оқып жатқан Шыңғыс Мұхан былай деп жазады. Жұмыс табылады, білім керек дейді. Сол өзі барған университеттің аты жайлы айта отырып, мынадай мотивациялық кеңес берді бізге. Кейде жасаған азғана жақсылығының қайтарымы көп болуы мүмкін. Әлемдегі көшбастар оқу орны саналатын университет Джон Гарвардтың атында. Не істеді дейсіз ғой? Еш нәрсе. Бірақ Джон 17-ші ғасырдың басында Лондонда 9 баланың 4-шісі болып туған. 3-4 бауыры обадан қайтыс болады. Қасапшы әкесі де осы кеселден көз жұмады. Шешесі де көп ұзамай о дүниеге аттанады. Шамасы жағдайы қиындап кетсе керек, Америкаға қоныс аударады. Дін қызметшісі болады. Туберкулезбен ауырып 30 жасында Джон да жан тапсырады. Өлместен 2 жыл бұрын ашылған колледжге жарты байлығын, яғни 779 фунтын және 400-дей кітабын сыйлаған екен. Джон қайтыс болған соң сол кездегі колледж басшылығы жігіттің жасаған қайырымдылығы үшін колледжге Гарвард атын береді. Джоннан алатын сабақ жақсылық көлемімен емес, ниетімен. Шағым айтайын десе патшасы, шауып өтейін десе шекарасы, көтерейін десе туы, территориясы мен мемлекет болайын десе түгі жоқ ұлттар бар. Ал бізде осының бәрі бар. Түгі емес, түктен кілем бар бізде. Ана жаққа бір рахмет төп қойып, алаңсыз жұмысын жасар мезгіл ғой негізі. Аман сау болыңыздаршы. Біз сіздерді онлайн бақылауды жалғастыра береміз.